Армысыздар құрметті көрермен қауым, бұл тарихшы мен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі қоғам қайраткері, тарихшы, тарих ғылымдарының кандидаты, профессор Әлімғазы Дәулетқан. Аға, студиямызға қош келіпсіз. Мынандай бір қымқуытты уақытта, уақыт деген бір тапшы дүние ғой. Ең әуелі осы сұхбатқа келісім берген көңіліңізге азаматтық алғысымды білдіремін. Енді алғашқы сұрақтың әлқисасын кішкене танымдық тұрғыдан қойсам деймін. Қазір қарасам 70-тің 9-ында екесіз. Келесі жылы 80-нің сеңгірі тұр. Қазақта бір сөз бар: қария болу бір пара, шал болу бір пара дейді. Мынау 70-тің 9-ында дүние қалай көрінеді екен? Не екен мына дөңгелек дүние қалай екен өзі? Шал деген немене, қария деген немене, ақсақал деген немене, осы ұғымдардың арасына бір жіліктеп айтып берсеңіз. Рахмет. Мынау сұрақтарың бәрі де көкейкесті. Бүгінгі сұраныстағы елдің әр адам әрқалай айтып жүрген атауларға түсініктер неше түрлі. Ал енді 79 жас, енді менің қатарларымнан әзір санаулыған адам қалды. Кетіп қалды бәрі. Әрі. Санаулының санаулысы ғана қалды. Сол енді жаңағы сұрақтар мені әр күні мазалайды. Мен кім едім? Қандай өмір басымнан өткіздім? Бүгін кім болып отырмын? Ел неған қалай қарайды? Мен ақсақал деп оға ма? Қария деп оға ма? Жоқ, бір әшейін бір, әйтеу 79 жыл өмір сүрген бір пенденің біреуі деп ойлай ма? Оны мен ойлау, күні ойлайым десе артық емес. Әрине. Сонда менің байқағаным, мен бір қарасам, бір 100 жыл ма, 200 жыл ма өмір сүрген адам сияқтымын. Бір қарасам, кеше туып, бүгін өстіп мүжірайып отырған бір адам сияқтымын, қартайып. Оның себебі, мен өзім Қытайда туып өстім. Біздің қазақ, Қытайдағы қазақтар 59 жылға дейін, баяғы осы жердің 29 жылға дейінгі де өмірін сүрді. Көшіп, қонып, төрт мезгіл өздерінің ойынын ойнап, тойын тойлап, төрт мезгіл тамашалап, арқа-жарқа өмір сүрді. 59 жыл, 58 жылдың аяғында коллективизация басталды, халық коммунасы деген құрылды. Қазақ малдан айырылды, киіз үйден айырылды, көші-қоннан айырылды, жатақ болды. Оның дәл осы жердегі сияқты 59 жыл, 62 дейін үлкен 3 жылдық ашаршылық болды. Өйткені оны бүкіл Қытай бойынша болат қорыту, ойбай, 5 жылда Англияны басып озып, 10 жылда Американы қуып жетеміз деген бір ақымақ ұран болды. Ол үшін 24 сағат жұмыс істеу керек екен, тегін істеу керек екен, бар күш-жігерін сарып етіп, қалжырап өлгенге дейін сол 24 сағат жұмыс істесек, біз 5 жылда Англияны басып озып, 10 жылда Американы қуып жетеді екенбіз. Сол науқанменен бүкіл елді болат қорыту дейді, жол жасау дейді, шахтаның көмір тасу, түйеге, атқа, жаңа қазақтың киіз үйлерін, текеметтерінің бәрін тоқым қылып, арқандары мен арқанын мына кесек-кесек көмірлерді байлап, сай салады, жол жасау. Осыменен қазақ айналдырған бірнеше айдың ішінде тобанаяқ тобыр болды. Аттан айырылғаннан кейін қазақ болды ғой. Аттан бешара халық болмай қалады екен. Әрине. Ана жерге үйрен бүгін. Бір бешер уақыт болады екен. Міне соны көзіміз көрді. Сол кезде біз мектепте оқып жаттық. Одан кейінгі дәуір, мен 61 жылы Шинжан университетіне оқуға бардым, Қытай тілі әдебиетіне. Ол жерде советпенен екі орта бұзылды 62 жылы. Бұрынғы біз осы Ошақтың оқулығымен оқығанбыз, Қазақстанның оқулығымен. Бір айдың, екі айдың ішінде оның бәрін макулатураға айдап, енді оқытатын оқулық жоқ.
Мугалимдер конспектпен окутту, көнүгөсүн дайындалып келет, бирдеңе анан орталыктан берилген нускалар боюнча. Конспектпен окудук биз. Кытайдын окуулугу, Кытайдын тарыхы, Кытайдын әдебиеті, Кытайдын дүниесі менен. Сөйтіп, 62 жылдан бастап енді советтік ревизионизмге қарсы, совет социал империясына қарсы деген уран шықты. Бұрын 62 дейін, май оқиғасына дейін. Ол жақта оқытқанда бізге совет одағы бастаған социалистік лагерь деп оқытатын. Құдай сақтасын, екі сөздің бірінде совет одағы бастаған социалистік лагерь дейді. Орыс совет Қытай достығы деген. Сол май оқиға 29 майда қанды оқиғалы келедегі. Содан кейін ақ бұл теріс аударылып. Сонымен бұл жақтан қол үзіп қалдық, бүтін де қол үздік. Оқулықта жоқ, радио, телевидение де, телевидение ол кезде болса да жоқ. Содан енді оқу болып, күніге саяси үйрену ол жақта Қытайда не көп. Таңертең 5:30-да тұрамыз, кешкі 9:30-ға дейін бәрі орналастырылып қойылған. Өзіңнің жеке өмірің жоқ онда. Жатақта жатасың, үш мезгіл тамағыңды барып, тізіліп барып, тізіліп ішіп, қайтып келіп, сабақ дайындайсың, немесе оқисың, немесе саяси үйрену дейді. Сол сияқты міне өмір өтті. Қазырмалық тәртіп орнады ғой. Содан енді 64-тен бастап социалистік тәлім тәрбие деген басталды. Ол оның екінші аты төртті анықтау дейді. Идеяны анықтау, тапты анықтау, қамбаны анықтау, есепті анықтау. Бүкіл коммунадан, бүкіл коммуна бойынша ауыл, қыстақ, қала осы төртті анықтау. Сонда үш атаның архивін жасау. Менің өзімнің, әкемнің, атамның. Сонда ол мына залым Қытай, мына қазақтардың мына жақпен байланысы бар ғой. Соны анықтау екен ғой олардың. Туысың ана жақта кім бар, әкең қайда туған, атаң қайда туған, ол не істеген, Қытайға қарсы әрекеттер болды ма, болмады ма кезіндегі Оспанның, батырдың немесе оның алдындағы Шығыс Түркістан үшін болған үлкен соғыстарда кім болды, соны анықтау екен. Сөйтіп анықтап, аяғында таптық күрес деген басталды. 66 жыл мәдениет төңкерісі басталды, өздерің білесіңдер. Мәдениет төңкерісінде оны Қытай кейін өзінің компартиясы 10 жылға созылған буржуазиялық фашистік диктатура өмір сүрген дәуір деп бағалады. 10 жылда шынымен фашистік диктатура болды, оны мойындады олар. Біз сол кезде осыған қарсы енді ұлттық санамыз оянды, мынаны көп бәрін көріп отырмыз. Сөйтіп біз осы Қытайдағы бірінші секретар Уаң Мао деген болған жаңа Шинжаңда. Соның ұлы хандық шовинизмі әшкерлеу дегенді анау жоғары партия қызметкерлерін әшкерлеу деген науқан басталғанда біз осыны өзіміздің пайдамызға шешу үшін Уаң Маудың әркім әр жағын айтып жатыр. Біз ұлттық саясатын айтып ұлы хандық шовинизм жүргізді деп мәліметтердің бәрін келтіріп үлкен науқан бастадық. Ең аяғында сол жасырын ұйым құрдық. Шығыс Түркістанда зат ету халық инқилаби партиясы дейді. Сол партияның басшылығында көп әрекеттер болды, көп митингілер болды, листовкалар тарады, кітап брошюралар шығардық. Сөйтіп ақыры 68 жылы Қытай бұл студенттерді, жастарды бақылаудан кетті. Бүтіндей анархия басталып кетті. Қаруланып кетті адамдар. Бір-бірімен соғысып. Содан енді Маудың тапқаны зиялыларды қайта тәрбиелеу керек деді. Қайта тәрбиелеп, мына зиялылар бұзылып кетті қалада. Осыларды ауылықсаққа жіберіп, еңбекпен қайта тәрбиелеу керек. Анау кедей төмен орта диқандардың үйіне барып, сол жерде бірге жұмыс істеп, бірге жатып тұрып, идеясын өзгертсін деп. Сөйтіп 68-дің күзінде бізді жаңа қайта тәрбиелеу деп жан жаққа миллиондаған Қытай студенттерін ауылықса қайдады ғой. Біз сол кезде мені мына Боратала Моңғол облысы дейді, мына Алакөлдің мына бетіндегі Моңғол облысына жіберді. Сол жерде ана ақын Жәркен Бөдешев, мен Айтан Сұпқаров деген азамат, тағы бір ұйғыр адамды жігіттер бар. Сол арасын ауданында сол жерде мен бір жылқышының көмекшісі болдым. Жәркен бір өндіріс бригадасында кәдімгі қара жұмысшы болды.
Aytan'dı jibermey, örümcüde alıp kaldı da, baklavda. O keyin artından kaçıp köp, ekimiz 4 ay potpolyoda jürdük. Sonra mine 23 fevral gün Aytan'dı oşaka çıkarıp saldık 5 adamın. 23 Mart günü biz yolga çıkıp, 2 April günü osu şegörege biz geldik. Bizden tuğra bir aydan geyin, jerkender 27 adamdan oşaka geldi. Sütüp oşaka gip, Sovet hükümeti bizde karıkladı, jarlıkayt desek. Son ak Kıtay, Kara Kıtay, ak Oğuz, Kızıl Oğuz. Bir bir şeytanlar eken bular. Biz ümit artıp gelgenimiz son, biz Çıkış Türkistan emes, öz basımızda azat kılamaya kaldık. Solay boldu ya. Sütüp Kögübünün padıvalında 2 ay jattık. Odanın bir daça kapar 6 ay ustadı. Baklavda. Odan gün Kökştau'a koy bağıga apar. Koyşunun kömekçisi olduk. Sonra ben bar ana jigittirge aytam koy, oy Kıtay'dagı kayta tärbiyelöödü men jılkışının kömekçisi edim. Attın üstünde jürüp edim. Men jürüp sorlap koyşunun kömekçisi bolup derejem tömendöp kettik koy dep küdüretim men jigittirdi. Sonra ömürden 2 jıl Kökştau'da ötküzdük. Onan Chimkent'ke barıp ötküzdük. Okudum. Kıskası ömür üçin özümüzdün esemizdi jibermek üçin bu jerde mängilik karataban jumuşçu bolup karayıp kalmak için ben Chimkent Pedi Üstetinde okuğa tüsüp 4 yıl Oşni okudum. Kaydadan. 55-ci yılı, 56-ci yılı kızlarımın, ballarımın birge. Bitirdiniz. Partada oturup okup 76 bitirdim. 76-ci yıl sol yılı üylendim. Ulumunun ülkeni. Tonguşum sol. 77-ci yılı. Ekul bir kızım var. Sodan geyin. Bırak meyge pasport vermedi. 17 жыл мен лицо без гражданства деген мен бир жерден койгон жерден козголмайсың. Эле козголмайсың кой. Ие. Сол мен 17 жылым өттү. 86 жылым мына Горбачёвдун жаламагы мен 15 сентябрь күнү эрең паспорт алып 88 жылы 21 жылдан кийин элиме бала чагам менен барып кайттым. Ой туран. Улам келип 89 жылы сат келип Алматыга Алатау телевидениесинде жумуш орношуп 90 yılı mayda üyümdü köşürüp geldim. Sodan beri mine Almat'ta mı televizyede istedim, kavmda sıksa istedim. Gazet istediniz. Onun gibi zaman Kazakistan'da Ağdırma şubu istedim. Onun gibi 96 yılın ayağında akademiye çakırıp tarih enstitüsünün yerde zaman tarihi bölümüne kılmı hizmetleri orınlaştım. Sütüp kılımın bir yolu aylan sıkanıma mine iki soru 96'tan bugün gideyim bir salada. Ерте заман тарихи бөлімінде Зардыхан Қинаятұлының қарамағында екеуміз бір бөлмеде 15 жыл отырдық. Сол 15 жыл мені 15 бір академия бітіргендей болдым мен. Зардыханның білімі, ол кісінің адамгершілігі, ол кісінің интеллектуалдығы, қазақылығы, ол кісінің білімі. Ой, біз мені қайда тәрбиелет деуге болады деген. Осы жерде бір сұрақ қойым келіп отыр. Мына Айтан Үсіпханды ұшығын шығардыңыз ғой. Мына Айтан Үсіпхан мен қарап көрсе бір өте күрделі ғажаптылық екен. Бірақ өкінішке қарай осы кісі туралы көп шет қақпай қаға берсе де қала береді. Жөні түзу дүние жоқ. Осы кісіге бір тоқталып айтып берсеңіз, бұл өзі қандай адам еді? Кім еді бұл кісі? Бұл Жаркен мен Айтанды олардың әке шешесінен гөрі мен жақсы білем. Айтып отыр. Өйткені олар жасынан кетті. Қалды ғой әрі қарай. Қалған оның саналы өмірінің бәрі менімен бірге өтті. Қытайда да жаңа қайта тәрбиелеу деді. Бұл жаққа келгеннен кейін де Көкшетауда да қойды бірге бақтық бәріміз. Оның кейін жан жаққа кеттік, бірақ ол ешқашан біз арамыз алыстап қол үзіп қалғанымыз жоқ. Ылғи ол кезде хат жазатын еді ғой. Құлаш, құлаш хат жазып, сол хаттардың өзін әзір оқып отырсаң, бір-бір үлкен зерттеуге тұрарлық мақалалар қарап отырсаң. Тағдыр, елдің тағдыры, өзіміздің тағдыры. Сол айтан, мен 61-ші жылы оқуға барып, дайындық курсқа түскенде, мына Жаркен Чаушықтан келіп, екеуміз бір группада дайындық курсқа түстік. 62-ші жылы Айтан Бұраталадан онды бітіріп келіп, ода дайындық курста саяси заң факультеті деген бар. Соған оқуға түсті ол. Біз қазақ тілі әдебиетіне түстік. Қытай тілі әдебиет факультетіне. Содан бастап
bizdin ömrümüz birge. Onun sonunda bizdi biriktirgen ne desen, birinciden mana edebiyat, ölem, öner. Onun kiyinki osu 64-65'ten bulaya karak ömrümüz siyasi göz karasımızdan ortaktığı. Aytanın köbüsünde siyasi ömür koydum, kızıktırgan ne? Aytanın ömürü tek kanı siyasi ömür. Bırak o, o da akın, öte mıktak. Solay mı? Onun ölümdür. Men ән чыгаратын, ән айтатын бір бақшылық жыным бар еді менің де. Менің 7-8 әнім бар, соның 4-5-өнің сөзін айтан жазған. Солай ма? 3-4-өнің сөзін жаркен жазған. Жаркен. Ана жақта Қытайда үлкен ақын Қасымхан Уатқан деген бар еді. Ол менің үш әніме ана жақта жүргенде ән жазған, сөз жазған. Сөз жазды. Сондықтан бізді табыстырған осы өнер оның ғой саяси көзқарасымыздың ортақтығы. Ал сол айтан енді бізден бір жыл кейін оқуға түскенмен бәріміз аралас демалыс уақытында бір айта орай келгенде ылғи бірге болатын біз өлең оқып, ән айтып өзімізді өзіміз көңілімізді көтеріп сол айтан 65-тен былай қарай саясат та мақта байланыса бастады. 66 жылы мәдениет төңкерісі кезінде сол кездегі 3000 студенттің ішінен 4-5 қазақ суырылып алға шықтық. Ұйғырлардың да Қытайдың да алдына шықтық десе өтірік емес. Өйткені сол кездегі бұқаралық ұйымдардың басшылары мен бас екінші штабта, бас штабта 9-дың біреуі болдым. Айтан ол бізден 2-3 айдан кейін ол ұйымға кіріп, сөйтіп ол жерде ол бір үш қызылту деген ұйымның жетекшісі болды. Сөйтіп біз ал Қытайдың ұлы хандық шабырзымды әшкерлеуге кірісіп кеттік қой. Осы кезде айтан ресми кәдімгі саяси лидер ретінде мойындала бастады. Қытайда соның соңына түсіп бұны аңдып, бәрімізді аңдып деген дейсі ол. Содан мына 68-дің аяғы, мен бұраталаға келгеннен кейін айтан жасырын қашырып әкеп, оны үлкен аңдып отырған. Әрине. Екеуміз 4 ай Ботполияда жүрдік. Ботполияда жасырын күрес. Сол бұжаққа кетті, оның артынан біз келдік. Бұжақтағы күресіміз тағы тоқтаған жоқ. Осы ұлттық мәселені көтердік те отырдық орайы келгенде. Брежневтен бастап, Қонаевтен бастап хат жазамыз мына Шығыс Түркістанда. Тағдыр нара түсіңдер деген сияқты. Өзіміздің паспорт алайық, оқиық деп талап қойдық. Міне осы енді айтан Москвада 13 жыл радиода аудармашы, журналист болып істеді. Мен Шымкентте оқып, оның кейін жаңағы СПТУ-да мұғалім болып ауылды қалып қойдым, өйткені паспортым жоқ. Бұл айтанның анық айтан болып танылу, бұл Қытайда жаңағы ұлықандық шовинизмді әшкерлеу кезіндегі жазған материалдар, ұйымдастырушылық қабілеті. Сосын бұл жаққа келгеннен кейін ол енді мына 69-дан кейін мына 76-77 жылдарда бұл енді ана Москвада ылғи хат жазады, сонда мына Қытай менен орыстың арасындағы ешқандай айырма жоқ екендігін, мына сұмдық, мына жердегі шовинизм, солармен ылғи айтысып тартысып жүрем деп соны айттым. Қытаймен айтысып жеткен жеріміз мынау, енді орыспен айтысып қайда барамыз? Осы артымызды қысып тыныш жүрейік, мына бала шағаны қаңғыртпай, жетім қылмай десем, ол айтады, енді бұл ауру ғой бұл дейді. Бұл дерт не бізді алып ұрады, не біз оны жеңеміз. Екінің бір бұл дерт дауасы жоқ дерт дейтін. Шыны да сол дауасыз дертпенен ол алысты. Мына Алматыға келгеннен кейін телевидениеде Алатаудың бас редакторы болды, бас директоры болды бүкіл телевидениеде. Сол кезде мына Мұрат Әуезов, Шал Ахметов, оның кейін мына Сағат Әшімбаев осылар менен тізе қосып отырып, осы телевидениенің
программаларды Қазаққа бейімдеуге, ұлттық мүддеге бейімдеуге көп үлес қосты ұйымдастырдық. Осы жерде ол жүріп, телевидениеден кетіп, телевидениеден кеткен жоқ, кетірді. Шерхан Мұртаза деген көкемізді енді әуре көреміз ғой, бірақ оны көрдік, осында кім екендігін. Бәрімізді көшеге лақтырды. Бар престерлі боп барғанда далада қалдық біз. Сонымен айтанды, анау Болатхан Тайжан деген дипломат, мына Мұрат Әуезов, Шалақ Мүттер, бұны КазГУ-ға апарып, бір ғылыми зерттеу орталығына Мәмбет Қойгердиевтің басшылығында. Сонда жерде Мұстафа Шоқайды аударды бұл. Мұстафа Шоқайдың екі томдығын аударып, мына түрікше бар, Шағатайша бар, Ежелгана бар. Иә, иә, иә. Солардың түсінбеген атауларын мен енді түрікше маман болдым. Яш Түркістан ғой айтып отырған. Құжақ қойдым. Соның бәрін аударып, түсінбеген сөздерін бәрі маған береді. Мен оны білгенімше словарға қараймын, өзім бәрі аударып беріп. Сол екі том арқылы бұл енді Шоқайшыл. Шоқай идеясының мұрагері жаршысы болып танылды бұл осы жерде, зиялылар қауымының ішінде. Ол кітап болып шықты. Оның кейін мынау көші-қон, кейін тәуелсіздік деген көші-қон басталды. Осында Түркістан газетінің қосымшасы, қоныс деген қосымша газет шығарып, соған редактор болып, соны ұйымдастырды бұл. Көші-қон проблемасы қазақтың қайткенде көбейтуге болады, қайткенде ел қылуға болады деген мәселелер қатты көтерілді сол кезде. Анау марқұм кім демограф ғалым ана Мақаш Тәтімов бар, Болатхан Тайжан, соның күйін Мұрат Әуез, сосын Марат деген Марат Қабанбай шығар? Жоқ, жоқ. Марат деген сол ана кімнің замандастары? Айтандың ба? Мұраттардың жас тұлпар ғой. Жас тұлпардың адамдары солар. Солармен бірлесіп, бұлар енді жақсы бір қоғамдық орта пайда болды. Міне осы кезде айтанның жарқырап көрінген қайраткер ретінде көрінген түсі осы 2000-ші жылдар болды. Сөйтіп жүргенде марқұм 99-шы жылы аяғасынан қайтыс болып кетті. Ол қайтыс болудың өзінде де ол өз ажалынан өлген жоқ, ол бір қастандық болды, ашылмай жатыр бірақ ол. Ашылады, біз білеміз оны. Ашуға мүмкіндік болмай жатыр. Ол ашылады ертең бәрі. Мына аға, өзіңіз 69-шы жылы өттіңіз. 60-шы жылдардың басында Қытай қазақтары деген жеке тарихты ұғым бар, көш. Одан кейін 91-ші жылғы мына Моңғолияның көші біліп отырсыз. Ол көшті айтпағанның өзінде 60-шы жылдардың басында көшке де әлі тарихи баға берілген жоқ. Соның арқасында Уәли Бекеновтің керемет жаңа қауырсындай қағысы келді, қорғасындай ауырып, Дәнештің дауысы жетті, Қабдештің үні жетті, біліп осы Фарида қандай айта берсек көп қой. Осыға неге осы 60-шы жылдардағы басындағы көшке неге ғылыми тұрғыдан анықтама берілмейді әлі? Әлде бір кедергі бар ма? Егер осы, мен ойлайым, осы құт қой енді, қазақтың осы құты қосылмағанда бүгінгі қазақтың ахуалы қандай болатын еді? Мына қызыл-күрең қанының түсі бәрібірде бір сүрең тартып тұрған болар еді деп ойлаймын. Мен неге осыға анықтама бере алмайтындығына әлі күнге дейін таңмын. Әлде бұл бір үрей шақыратын нәрсе ме? Жоқ, бұл ұнамай ма әлде саяси билікке? Бұның мені талай толғандырған, және мен өзімде жазғанмын осы мәселе жөнінде. Айтан да жазған, соның қорытындысы ретінде мына Кеңес Нұрпейісов деген академик. Иә, Алаштанов. Сол кісінің бір интервьюі бар. Дәл осы мәселені көтерген ол кісі. Бұл мынау маман жоқ дейміз, тарихшы, анау мынау дейміз, міне келді ғой, Құдай берді ғой. Моңғолиядан келді, Қытайдан келіп жатыр. Осы зиялыларды біз неге төбемізге көтеріп, баяғыда Мұхтар Әуезов, әлкен марғұлан марқұмдар армандап кеткен осы шығыс тілдерінің маманы бізде жоқ деп едім, міне келді ғой. Неге осыларды біз ұйымдастырып, осылардың ғылымын алмаймыз деп, оның себебі мына біздегі мына орыстық кезіндегі шовинизм,
Экинчи мына тоталитарлык режимдеги шетелдик казактарга деген сенимсиздик. Тепти анау Сарсенип деген бирөө депутат болуп, сол расмий жыйналыста сүйлөгөн. Мына Кытайдан келген казактардын баары кеше Совет өкмөтүнүн жаулар, мөнкөй бандиттер, ургаарлар, помещиктер, байлар. Энди осулар да кеп жүргө биздин мына кыйын убагымызда согуш кезинде булар кашып кеткен. Biz meşhurda aşçalanaş kalıp faşizmden kureskömüz. Yani bunları biz evden döndürgün, karnımız toygan gezdi, bizim rızığımız ortaktasın. Bunlara ne mene biz mindettimiz? Ha. Deputattın oysu Sersenip degen. Kanday tüsünük. Mene o, bu onun gani gözü karası emes. Ya bu. Sol gözdegi belgili bir toptardın, ıkbalda toptardın. Mana o totalitarlık rejimge әттен басырып кеткен әлгі не деуші деген сол кездегі шоқындылардан орыстанып кеткен маргиландар. Міне осы көзқарастың бүгінгі дейін оның ересі бар әлі. Әлі күнге дейін сол мысалы бір ғана мысал айтайын мен. Айтыңызшы. Мына мен Түркияға барып шайда түркші тілін үйреніп осы жерде аудармашы болып жүрдім. Сол кезде Қойшығара Салғара ағамыз Түркияға барып осы Қабдеш Мұхтар Мағауин бір жеті тарихшы барып сол жақта сол жақтан басқалар не әкелгенін білмеймін. Қойшығара жеті кітап әкелді. Тарихқа қатысты түркші. Соны әкеп өзі оқи алмайды. Сосын мен енді Заман Қазақстанда жүргенде редакторға кеп, болсын ішінде аудармашы, мынаның ішінде не барын айтып беретін аудармашы бар ма деп, соны мен айтыпты. Мен ол кісіге шақырып қойсам барып, жаңағы кітабын ақтарып, соның ішінде Олохон империясының тарихы деген екі томдық. Мынаны аударуға болады екен дедім. Сонан мен аудара аласың ба деді. Енді керемет қылып білмеймін, әзір енді түрікшеге мен толық меңгеріп кеттім деп айта алмаймын. Бірақ аударуға болады дедім. Өйткені оның дерек көзінің бәрі түгел дерлік 99% Қытайдың деректерінен алынған. Қытайша білген адамға оның онша қиындығы жоқ. Қиындығы жоқ. Ал білмейтін адам оны майында да жолай алмайды. Өйткені бәрі Қытайшадан алынған. Қаннамадан кезіндегі. Вот сөйтіп ой болды деді. Аударма договорға отырдық. Қанша? Ол кездегі ақшамен сол 5000 теңге ма? 50.000 теңге ма бірде айтып көп ақша договор жасап кірістім. Соны бірінші томды тура 360 күн аудардым. Сенсем. Бір жыл? Бірінші томды. Бір жыл аудардыңыз? Бір жыл отырдым. Ана Заман Қазақстандағы жұмысым жаңа түріктің ұлы тұлғалары деген бір брошюра бар. Соны әр нөмірге бір тұлғаны аударып беремін. Басқа жұмысым жоқ менің. Мынаумен айналыстым. Сосын екінші томды тура 100 күнде бітірдім. Өйткені ол кезде мен енді жатылып қалдыңыз ғой. Жатылып қалдым. Жатылып қалдыңыз. Содан кейін оны Қайнар баспасынан Тіленікенов деген бір керемет ақсақал болып еді. Кезіндегі соның директоры екі том керемет қып екі басып берді. Ана марқұм Асқар ақын ана. Егеубаев па? Асқар Егеубаев. Оның Құтатқа бірліктің үш томын аударып берді. Сонымен бес том ана кісі шығарып берді. Керемет сапалы қағазбен. Сөйтіп ол кісі қайтыс болып кетті. Содан енді бұл осы мақтанғаным емес, осы екі том қазақтың зиялыларының көзін ашты. Өйткені мына ол 10-шы ғасырдың бер жағы түгіл, ар жағы түгіл, бер жағынан маман жоқ па жөндеп. Мынау біздің жастарымыздың алдарындағы 500 жылдық тарих. Хун дәуірі. Иә. Мүлде тың дүниеге жатқан. Әрине. Соны Әбіш Кекілбаев марқұм бір рет мен іздеп сол жігітті көрейін деп соған рахметін айтып, ой сен біздің көзімізді ашсың ғой. Мына дүние деген не деген мына түріктің ғалымы қандай керемет жазған, оны сен керемет қалай төгілдіріп аударғансың айналайын сен. Бұрын мұндаймен айналысып бердім дедім. Мен Қытай тілі әдебиетінің маманымын, өзім жазушымын деп жүрмін. Мен сондықтан барымды салып қазақыландыруға, атау бәрін соған ұмтылдым.
Sonra yine Koşukara söyledim bir gülüm izletti ortalığın, o kızda ağıydı oturatın. Söyledi, bir top kuram dedi. Top kurup sonra olsun, aldırmamın ailesi, zirtimin ailesi saktı. Sonra makul dedi. Ben kesim verdim, baramadın, çakırsanız dedi. Sonra 7-8 ayı sözüldü bu. Hmm. Ana kızı, ne bak kaladı, ne bak kaladı, ne bak kaladı, ne bak kaladı dedi. Bir gün aydı, oy adam kazı dedi, ben, sen benim şınımda aytkızatın boldun koy dedi. Yine ne şınınızda aytpağında ne aytığımız gerek? Desem, ben kança tırıstım dedi, bana seni bana jirge ketir almadım dedi. Bana yerde bizim bastığımız var, Abi Kayıp degen, Sur Kardinal. Konayıp'tın oğanda da, Nazırbayıp'tın oğanda da. Kadır meselesini çizettim. KGB'nin adam, KGB'nin ofiseri. Sol onun adı, ikinci adı Sur Kardinal. Ana Moskva'da susluptu Sur Kardinal deydi. Buna cerde hmm. Bizdeki Abi Kayıp. Sonun adına parıbem deydi. Benim arzımdı, canım, ömür bayarımdan anı berini ulaştırıp yöttü deydi. Kıtay'dan gitti o bunu. Bu Kıtay'dan gitse bu 17 yıl pasportu sürüp KGB anıktaydı, anıktaydı, bol. Hem de bizim azamatımız o bu. Şimdi kaçın kaçın bu Kıtay'dan, kumandı Kıtay'dan adamı bol, bürü bürü. Bunun avdurmasını, kılımını paylanıyordu. Devim. Vay. Buna cerge onu baykamaya, buna ağıyuga kırgızıma verdin, çıkar almay. Artımızdan şalabaylap, tayak zeytin çağdayım yok. Dip taqiqan deben sonra все так и давайте дейт. Все так и болмайт. Енді сіздің сенен жасырып айтпай жүріп едім, тағы біреулер арқылы бірдеңе қылам ба деп. Хм. Шамам келмеді. Бұл мына 98-ші жылғы әңгіме. Тәуелсіздіктен кейінгі 7 жылдан кейінгі әңгіме. Ана басын үкіметтің ана жерде саясатты белгілеп отырған адамның түрі. Сыйқы ұлттық санасының қаншалық деңгейде екендігін көрді. Ал ол айтып отырғанда төмендегілерге не оқып айтасың? Шіркін айтыңыз. Міне осының нәтижесінде осы қазақ сырттан келген қазақтарды күмән сейілген жоқ. Кешегі Жаңаөзеннен кейін бұл синдром қайта басталды. Шетелдіктен келгеннің бәрі бақабыз, шетінен бүлдіргіш, бұзақы. Bunlar da kebap mı ne ki osunda cagday tuttu bu tağız olacak. Beni sol şimdi del bugün yanda onda bir dengi kerimeti belen alıp gitti baytan mıyım bırak ana zardap. Eli var diyorsun. Eli var. Etpisi can o yüzden ayet vatanda son şey kerimet tulgalar da kep osunca kosulup Kazak oynuyorum, edebiyet, medeniyetin kötürüğü. Kaçınca öyle sıkıştı soğuklar. Sosun ikinci bir osal yeri, şimdi bir neresi, bana sosyalistik düğüdü. Bana adamda, adamda karşı koyu, tapka böyle. Birbirinden cavuz diyor. Ekeğinin balığa karşı koyu, balığın ekeğe karşı koyu. Yine o oslar birin biri ayamaydın, cavur etin de yazaladı koy birin biri. 38. yılda, onun günde, bana Kıtay'da keşege deyin, bugün deyin diye okuladı. Осының зардабы мына адамдардың психологиясын өзгерткен. Қалай да біреудің бір күмәндар пәліз деп тұр. Мынау қалай өз, мынау не демекші? Мынаның ар жағында не бар деген сияқты бір пәліздеу бар. Пәліздеу бар. Осы пәліздеудің нәтижесінде мына Қытайдағы біздің ағаларымыз алдыңғы буын, сосын біздің де буынымыз да осы бір-бірінен қитесе бір-бірінен шпион іздеу, бір-бірінен Қытайдың агентін іздеу. Осы арқылы ана орталыққа бір-бірінің үстінен арыз жазу. Осындай нәрседе мына осы қытайлықтар бір-біріне үстіне жатады деген бір сөз тарап кетіп сол кезде. Оның да әсері бар. Сонда бұл жаңағы тоталитарлық режим адамдарды адамға қарсы қойып бір-біріне жауыз деудің зардабы да бар. Мына жақтағы жаңа коммунистік жүйенің ықпалы бар. Содан бар осы бір шемен әлің күшін толық тарқатты деп айта алмаймын. Енді мына қазіргі мына енді қазір Тоқаевтың заманында
biz бүтүндөй башкача төлөйтүн чыгарбыз деп үмүттөнөмүн. Өмүн айтканыңыз солай болсун. Жаңа Казакстан куруу үчүн эмне иштөө керек деген маселе азыр кең менен талкаланып жатır. Зыялы да, зыялы эмес те, жай адамдардын өздө эмне болот эртең? Биз неден катылыштык? Неден осындай күйгө түшүп калдык? Неге баарынан айрылдык казак? Жерден айрылдык, байлыктан айрылдык. Тилден да айрылып баратсыз, диндин өзү да бөтчөт. Азыр экинин бири болсун ойлонот. Демек, бул ойдон жакшы натыйжа чыгат деп ойлойм. Айтканыңызга сен. Мына аксакалдык деген мен энди көрүнөтүн убакыт энди келди. Аксакал аксакал болуу керек. Кария кария секир. Калай картейүү дегеннин өзү бир үлкөн маселе. Бир атын утуп отурум, бир батыстын бир ойшулу айткан экен. Карилик деген ахмак үчүн какаган кыз деп. Какаган кыз карилик деген. Акылдуу адам үчүн бул күздүн алгы толгон болгон жемиши деп байлыгы толгон болгон убакыт. Кискен кезде дейт. Акылдуу адам үчүн. Кемелине келген. Ал ахмак үчүн бул зымыстан кыз. Мына биздин бир аз адамдарыбыз сол карилекти солай бир касирет көрөт. Ал энди бирөөлөр өзүнүн карты экендигин билмей әлі кылтың-сылтың менен жүргөн карияларыбыз тагы көп токол алгысы келип тагы бир өздөрүнүн көңүлүн көтөрөтүн арак шарабынын соңунда кызгыркынын соңунда жүргөн әлі менин катарларымдын менен төмөнкүлөрдүн ичинде әлі жыңгуп жүргөн аксакалдар аз эмес. Бирок Кудайга шүгүр энди азыркы жаштарыбыз арактан да алыстап көп Кудайын таанып, пайгамбарын таанып дегенде ата бабасын жолун таанып азыр энди бир урпак ауысты го эмне 30 жыл деген энди бир урпак ауысканча эгер осу саясат дұрыс жүрүлсө казак кайта түлөйт. Аксакал аксакал орнун табат, жаш өзүнүн жаштык орнун табат. Әр қайсының өзінің қоғамға қосатын өзіндік үлесі бар. Сол үлес ақыл ой толғанда, иман кәміл болғанда, отанды, отаншылдық рух, мына ел менікі, мен неге мынаған қызмет етпеймін деген идея басына жүрегіне орнағанда, ол бәрі де болады. Ол алыс емес деп ойлаймын. Әумин айтқаныңызға сәйкес.